Кичка Тугузанчарты, Ферда Тотарастан, Хаверлере, программа Сан-Антуб Чигалша, студия Фенис Камал Хайрли Кича, Хазер Булашах, Темлар Хохамда, Каскаша. Тотарастан ищи яшлере умышлы чыгыш ясай. Ирек Илькизарович Бактиев, Республика Татарстан. Бізнекілер Россия чемпионатында көпме медаль яулы. Бұлар хоқында тулырақ Аниез Рахман. Қолған ішке яңғыр яуа. Қолай білен яқсаларда сулар ағып ята, бүгінгі секінге көдер 5-ші айға кетті. Петрешнің Пановка ауылында яшаушылар жерлі хакимият уағдаларын өтәме деп зарлана. Не үшін? Зарларын Гүлнәр Сейфуддинова тыңлады. Татарстанның өз деңгізі. Даже на первый взгляд ощущение, что море. Лайш районындағы Кама деңгізі пляжы татарстанлылар үшін нешек шын деңгізін алыштыра алған. Айза Шаймарданов. Боласын аквапаркта топқан. Спасибо, хотел сказать медработнику. Шотлықлы да бұршулы уақиға тұрында Фейрузе Мәжитова. Южно-Сахалинскида WorldSkills Russia ищи хынерлер чемпионаты тамаманды. Онда Татарстан егіт қызлары 2-ші урынға ия була. Біздің команда бек уңышты шығышы білен 44 медаль яулы. Шуларының 27-сі олтын. Біріншілік Мәскеуде, лекен біздікілер олардан озғағына қолыша. Ищи хынерлер чемпионатында Татарстанның уңышы хоқында. Нияз Рахман. Иш техникасы тауышына алмашқа олқышлар хам құтлаулар Южын-Сахалинскеда олар 5 күн ярышы Россияның түрлі түбәклеріне 700-ден артық қатнашушы ұйыштырушылар. Ярыш бек күшілі барды, жеңушілерді ошықлау шоқты қатлаулы еледей. Я хотел бы поблагодарить всех экспертов, которые честно судили. Менің барлық экспертларға рахмет айтасым келе, аларның қызметі жеңілерден түгіл. Ярышушылар бір-бірсіне яқын көрсеткішлер білен барды, әмі алар бик ғадыл хүкім етті. Бәйге 63 түрлі хүнер бойынша бара татарстанлылар, барысында да дерлік күреші. Республикаданың 81 кіші яқлый. Ғымман команды нәтижелері бойынша біріншілік Мәскеу командасында олар 345 бал туплый, 34 алтын медаль. Екіншіде біздікілер 228 бал. Бұл 27 алтын, 8 күміш қам, 9 бронзы медальға тең. Үшінші басқышта Мәскеу өлкәсі олардың небары 107 бал. Мы приступаем непосредственно к награждению. Біздікілер компетенцияда лидерлер, жеңушілер орасында, мәселен, суытты жиһаздар ярышында Ерік Бақтиевқа теңдер жоқ. Первое место в компетенции холодильная техника и система кондиционирования получает Ирек Илькизарович Бақтиев, Республика Татарстан. Социаль қызметкерлер медицина үлкесінде хам құтқарушылар оңышына үміт зордан еді. Олар оны оқлый. Первое место в компетенции спасательной работы юниоры занимает Задворнов Антон Александрович, Республика Татарстан. А также его товарищи по команде. Друзья, бурные аплодисменты вот этой команде. Россия чемпионаты алдынан Татарстан командасы төп лидерларының бірсі еді. Нәтиже мұны расталдығына. В целом любой чемпионат успешен. Бұл хищиксіз оңаш біздікілерінің ненде орын алуы мұхим түгіл, алар елдегі ең күшлі іші хынарияләр білен ярышып, өз ұсталығын көрсетті, хам ең яқшылар әтін әлекті. Южно-Сахалинскіда жеңушілер есе келесі елға Татарстанда ұзашақ WorldSkills бойынша дүния чемпионатына қатынашу мүмкіндігіне ие бола. Біздің команданы есе ертеге Қазанда қоршауларға жиналар. Нияз Рахман, Ильшат Мұхаметов, Яңа ғасыр каналы. Талантлы балалар тиешілі шартларда білім оларға тиеш. Бүгін әлметті ұзған үшілікле кенешмәді районның яңа кәшер мәктәбі тұрында сөз болды. Ол түзіклендіріліше, дейді район башлығы есізге чырабесі. Біз ұзған атнада әлмет районының ең бой тарихлы мәктәплерінің бірісі қоқында сюжет көрсеткен едік. Бүгін ол ярым жемір қалды. Ауылының 100-ге яқын оқушысы бұйыл да авария халіндегі мәктепте білім алашақ. 44 елілік софқа басқан бинаны біргіне топқырда түзіклендірмегенлер. Бүгін район башлығы Айрат Хайруллин яқын арада ремонт ясарға керекілігіне басым ясап, барлық документларына әзірлерге бұйырды. Бұл сұрауға рационал қараға керек. Не үшін әлігі мәктепнің капитал ремонт программасына кірмегенін аңлайсыйды. Қазір Мәғариф хәм фән министрлігі білен үлімтеге кіріге керек. Барлық тиешті документларына әзірлейбіз, әлігі сұрауыны контролде тұташақбыз. Қолған ішке қорғына түгіл, яңғырда ява, түбеден су өте, фатир диварларын көгерек баса, Петреш районы Пановка ауылында ешевші Уағыз Ғатин біздің редакцияға шылтыратып, шундай зорын жеткірді. Дұртай елік, юртта ешевшілер мүрежіғаты бойынша біз Пановкада болған едігінде, ол шақта жерлі хакимет түбедегі мұржаны қорыры бітуге өк үшілі біз деп шандырды. Хакиметтегілерге уағдан өтерген нәрсе құмашаулаған соң, бұл мәселенің бір яқлығына болмауын Гүлнәр Сайфуддинова көріп қайтты.
Баштан ол пленка блен япканы, анары пленка сыйыртылы биткеш яптыларыны. Колай блен япсаларда сулар агып ята, бүгінгі секенге кадар 5-ші айга кетті. Уәғдеге шанып 5 ай өткен, әмі өзек урамдағы 5-ші ертінің түбәсінде әлі де мұржа йоқ, ол март ақырында жемірлі. Түзету үшілеріне алынышы болмағаш, ешеушілер біздің редакцияға шылтырата. Жимерілген мұржа уағы ғызғатин ешеген фатыр төбәсінде әттіп зиян көрішіде ол, әмі башқа көршілерді де күгәрік шыққан еді. Күгәрікке қоршы мақсус сұйықшада сұртып қорадық, стеналарны юдықта, қырып та қорадық, файда юқ. Уағы ғызғатин есе жай бұйы яңғыр яуғанда стеналар бұйлап су аққанды, ол мұнда ешәмі ешерлік түгіл деп аңлата. Апрель айында Пановка ауыл жерлігі башлығы мұржаны ішілі уақытын отаған еді юғы ісе. Келесі атынадан да иртерек вентиляция мұржасын ясы алмай біз, ертінің ол яғына кіріп болмай, қар көп, ел ашылуға түзетешек біз. Инді бүгін ауыл жерлігі башлығы білен сөйлешуден бұл проблемының икінші яғы ашылды. Вентиляция шахтасы астында Уағыз Гатиннің фатиры, оланда инде 25 ел яшәме, 3 тапқыр сутқа мұрежағат етіп, оны шығарырға тырыштық. Тұра коммунар қызметлер үшін 14700 сум бұрышы бар, түлемей. Тұрба қою үшін сағат ярым уақыт керек, ләкен ул башта бұрышын түлесін. Уағыз Гатин фатирда 1985 елдан тіркелген колонияда ішлеген уақытта берелер. Мен арендалайым, олар фатирыны тәртіпті тұтырға тиешілер, қазір 15 мүн бұрыш дейлер. Нек мен түлерге тиеш, мен мұнда яшы алмайым бет. Икі яқ мұнда бір-бірсіне дәғуасы бар. Ертқайынды 50 елдан артық капитал ремонт ясалған, әмі яшаушылар сифатыннан қанағат түгіл. Уағыз Гатин, мәселен, түзіліш экспертизісін өткеріп, жерлі хакимиятына сутқа беруге жина. Ишіклер бітінсі ябылмай барсы да, міне, откослар, міне қарағыз барсы, міне балконлар нешік бітінісі түшіп кетеді езден. Ремонт 10 ел әлік ясалған, ә гарантия 5 ел дәғуа білдіру үшін уақыт шыққан. Шулайда вентиляция мұржасын тағын бір тапқар құябыз деп шандырдылар. День два сделаем. Петр Ашрайынның Гүлін Сейфединова, Марат Сәйдгерәев, Яңалық Асыр каналы. Шалуда түзіліп бітмеген йұрттан йығылып түшкен яш өсмір қыз соңына келмейше өле. Бұл хәл 31 июльде келіп шыққан еді. 61 комплекстан қызыны сырқауханаға ұзаталар. Шул уақыттан берлі ол комада бола, қыз бик нық жарақаттар алған. Екі атна дауамында Қазан табиблары ғұмырын сақтап қалуға тырыссалар да ол жан берем. Сақсыздық арқасында өлімге кетіру мәддесі бойынша жинаят іші қозғатылды. Қазір тексеру бара. Башқа темаларға Татарстанның қазір өзде деңгізі бар деп айтырға мүмкін. Лайыш районында ұйыштырылған Кама деңгізі деп аталушы пляж биыл халықта айрықша зор популярлық қазанған. Мақсус кетірілген құм, түрліше ясалған су кіру орындары һәм мінә нәтижесі жолдарда мінглеген кіші. Озған ел бұл орынны архитектор десант проектінде қатнашушы яшьлер ясаған еді. Лайыштағы пляжның өзінчәлігі һәм үстінлігін еді. Мінглеген халықты жәлеп етуші Кама деңгізінде Ойзар Шаймарданов та ял етіп қайтты. Бірінші қорашқа бұрыншынан да деңгіз кібі. Каманың екінші ары шексізлік һәм халық шауғыр келіп қиынып үрей. Даже на первый взгляд ощущение, что море, то что горизонта не видать. Әлігі пляжына Лайыш районында узған ел ашылар елғаның инкин орыны Куйбышы сусақлағышы ярында. Елларда мұнда күніне 20 мінгіліп кіші келі. Нравится, мы знаем, какой пляж был раньше. На данный момент это небо и земля. Недалеко от города. Деңгіз пляжынан бұл әлі не айырылмайды. Мақсус кетірілген құм, ағаштан ясалған соқмақлар, туалет, душ, киім алыштыру орындары, ең актив кішілер үшін мини-тренажерлар болдырылған. Зуыраклар волейболда ойнайды. Ял етушілеріні мұнда әр дайым құтқарушылар көрсетіп тұра. Суда да күймеден контроль. Держ дисциплину, порядок. Пляжда тәртіп мы юқ мы дайыми көрсетебіз, шүп ырғатмауларын, темекі тартмауларын, хам спиртлы ішімдіктер қолланмауларын қарап тұрабыз. Біргіне мәселе машина қойырға орын аз. Әлігі пляжының ясаушылар мағайын мұның қадар кішіне жәліп етіп болыр деп ойламағандар. Шартлар бұлдырылған ұшырақта кішілер тыйылған орындарда да азыра қиын әділер. Мұнда инвестицияларына татарстанлылар қуанып қаршы ала. Тырышсаң шылманнан да деңгіз ясарға мүмкін екен бет. Лайыш районынан Айза Шаймарданов, Салават Мұхаммадуллин, Марат Зайдуллин, Яңалық Асыр каналы. Ел етерге үшеу келелер, кеткенде олар енді дүртеу. Бұл елларда Қазан аквапаркларының бірсінде бола туа, она кішіні табиблар әлі екі отнадан да олданырақ топмайсын деп шандырған. Хәр нәрсенің өз вақыты дегенде, қатын қыз жүздерге деп кіріп кеткен орнында молай тудыра. Енді есімді қошылған азамат. Ауырлығы 2 килограмм, 850 грамм. Ахмадиевларының ғайлә тарихы боларлық вақиға турында. Феруза Мәжитова. Пришел администратор,
позвал, сказал, что в женской раздевалке у нас рожает женщина. Собой мне шуши эскамиеде туган. Оңарши оның энесе іш ауырта, біраздан су кете деп, аквапарк хызматкерлеріне мрежағат ете. Девушка стояла, получается, около шкафчиков. Я думала, қыз шкафлар янында басып тұра еді. Мен аны шкафны аша алмай деп ойладым. Ауыл меня бала табам деп айтты. Мен администраторына оннан табибны шақырдым. Бұл күнні Ахмадиевлер ғойлесі аквапаркқа ішеулеп ел өйтерге келе. Юклі әнелеріне баланы екі отмасызда тоқмайсың деген бұла табиблар. Ғойле башлыға етуінші, бұл хәл келіп шығар деп башларына да келмеген. Без бүтін ғойлебіз білен рәхәтләніп, шушында құйынды кисек кіне қатынының іші ауырта башлады. Біз әні елған сигнал деп ойладық, шулайда қойтырға жиынды. Қатыным шолтырата суын кетті де 20 минуттан бүтін ісі қол шабарға тұтынды. Олығыз бар деп, мені тәбіріктерділер. Бала білен әнені Республика клиник қазақанасына жіберілер. Қазір икісінің де хәлі яқшы. Отдельное спасибо хотел сказать. Меня болышқанлар үшін табыпқа, инструкторларға айырым рахмет айтасым келе. Әмне аквапарк хызматкерләре өчен бу көтелмәгән тәҗрибә була. Я честно столкнулся с этим первый раз. Мин беренче тапкыр бала таптырдым. Баштан шок, аннары шатлык, югалып та калдым. Барысында табип кушканча эшләдем. Мальчик прекрасно родился, здоров. Анык бала туды шунда ук кычкырып җибәрде. Азамат исеме кушканнар әнисе дә аны бик җиңел тапты. Аллага шөкер, барысы да әйбәт кенә килеп чыкты. Ахмадиевларга аквапарк җитәкчелеге бүген тагын бер бүләк ясады. Гаилә белән килеп ял итәр өчен гомерлек абонемент бүләк итте. Хәзер аларга Азаматның бераз үсүен генә көтәсе кала. Фәрүзә Мәҗитова, Салават Мөхәммәдуллин, Александр Лабанов, Яңалыклар каналы. Сез хәбәрләр программасын карыйсыз алдагы минутларда. Татарстанның бүтән урманчылары бүген Мамадыш районына җыелды. Эшләр бүтәнсе лес восстановления буенча, рукла буенча удовлетворительныйдә. 100 яшьләр наратлар үскән урманнарда Илшат Әйюбов булып кайтты. Астанадан Парижға хатты велосипедта. Сегодня мы у вас в гостях. Это есть жизнь, это есть обмен обществом. Турак Руслан Судинов. Урманда қортайған ағаштарын кесу үшін федераль законға өзгеріш кіртірге керек. Бұл һәм башқа мөһим мәсьәләләр турында бүгін урманчылар Кама орыяғында сөйләште. Татарстанда 5000 ярым гектар урман үсә, олар район урманчылықларына бүліне. Каманы қашынды 7 хужалықны бірләштіре, берге республиканың барлық урманчылық жетекшілері жиылды. Оларына нинди проблемалар борчуы һәм бұл өлкәдегі яңалықлар хақында алдағы материалыбыз. Утынны хәзер балта белән дә ярасы түгел. Кама урман хуҗалыгы биредә үк агач эшкәртү белән дә шөгыльләнә. Ярылган утыннан башлап төрле эшкәртелгән такта брусларга кадәр җитештерә. Урманнарында 1906 елда ук утыртылган Норат урманы үсә. Аның мисалында бүгенге көндә урманнарны нинди хәлдә тотарга кирәклеген күрсәттеләр. Эшләр бөтенесе лес восстановления буенча, руклар буенча удовлетворительныйдә. Базалары, оснащениелары, ресурс базалары безнең президентыбыз белән Рустам Гаевич Минихановның ярдәме белән ресурс базалары бик стабиль ягында эшләп бара и монда киләчәге бар. Урманның киләчәге булсын өчен аны даими утыртып торырга кирәк. Агач үсентеләре белән күп еллар Берсут питомнигында шөгыльләнәләр. Берсут питомнигы елына 1 миллионга кадәр үсенте җитештерә. Бу кул кеше сорый торган вак эш, тик техникада эшкә җигелә. Әлеге трактор мәсәлән 15 яшьлек агачларны күчереп утырта ала. Метр ярым тирәнлектә томырларын җибәргән агачны көрәк белән казыр өчен күпме көч һәм вакыт кирәклеген чамалавы кыен түгел. Техника аны берничә минутта башкара. Норат Чыршы, Корагай, Корагай, листивинцы Корагай, ясадык теплица, койын үстерегә, тепличный условиях. Зәңгәр Чыршы плантациялары бар. Әлбәттә, бирдә проблемалар да бар. Мәсәлән, қортайған ағашларыны кесу үшін Россия законнарында өзгерішілер керек деділер. Ә бүгін жиылу мұқсаты бір. Келешекте 20-30 елдан сонда Татарстан урмандары қоралған һәм сәлемет болырға тиеш. Мамадыш районынан Илшат Әйіпов, Рамил Зәкеев, Яңағасыр каналы. Қазанның Халиф урамындағы яңған йортны октябрьге қадар ремонтлаячаклар. Бу эш 5 миллион 700 мең сумға төшәчәк. Монда яшәүчеләрнең кайберләре хәзер бакчаларында, туганнарында тора. Бу хакта бүген башкаладагы киңәшмәдә гражданнарны яклау идарәсе башлыгы Фердинанд Тимирханов хәбәр итте. Эше бригадалар оешкан, кирәкле төзелеш материаллары да бар. Җинаятьче кузгату турында сүз бара. Яңгын 2 августта чыккан иде. Ул көнне моннан 75 кешене күчерәләр.
Мин тотар, матур тотар, бик яхшы конкурсларында жиңесін келеме. Мұның үшін тотар блогерлары иғлан еткен шарада қатнашыры керек. Шарты ғады, ешлер интернет шилтеріне тотар мәдениетін популярлаштырған фото еке видеолерге тейш конкурсына жейлдіру мақсатынан Татарстан блогерлары республика бойлап актив ешлеріні барлай. Бүкіндерді олар түбен камылылар білен шырашты, егіт қызлар нәрселер білен қызықсына. Бұ қақта олдағы материалыбыз. Қайырлы күндер, дұстарым, матурларым. Тотар мала есімі білен танылған блогер Ринат Ғали Ахметов ешлер арасында бик популяр егет. Интернет дүниесі білен мауығына 3 ел. Тотарстан президентының да оның язылушылар арасында болуы білен ғұрлан ауыл. Көбірек өз шілтерінде қызықлы хәлер ауыл ешлер тұрмышын еқтірді. Қазірдің қәрбірегіз блогер болады. Так, вакат иртәнге 6 тулып, 2 минутта 27 секунд өтіп кетті. Илназ Габдуллин ісе шелтерді қызық-мызық сәхифәсінің хужасы. Үшірашыда ол татар контент ауна олып бару қызықлы хам фойдалы иту. Язылышылар санын орттыру бойынша кенгәшлер бірі. Ешлерге һәр мәғлүмәт қызықлы. Бүгінгі күнде миңа қызық иді біздің подписчикларының өзлерінің олардың қарашыларын берген. Біздің комментарийлер бүтін түрлі бола, яқшысы да, нашары да. Біз татар тілін көбірек қойғырыптарға ниетлейбіз енді. Шыл проблемы көтерге тілейбіз. Хәм татар тілін популярлаштыруға тілейбіз. Ешлер арасында татар тіліне қызықсыну ұяту үшін блогерлар бик яқшы деген конкурс ойлап тапқан. Біздің де түп мақсат Инстаграмда көбірек татар контенті болсын деп, татарын өзінің татарлығын ұмытмасынлар, ұялмасынлар, көбірек видеолар түсінсінлер деп. Конкурслар Россия һәм шет елдерде яшәүче татар яшьләрендә құлашлай. Бары сәнгатьле итеп шигыр оқып, яки җырлап, туған авыл яки шәһәр турында сөйләп, видеоны Инстаграмға урнаштырырга кирәк. Эшләр 22 августка кадәр кабул ителә. Гүлназ Гыниятова, Гүлия Нигматуллина, Евгений Лазаев, Яңа ғасыр каналы. Блогерларына түгіл, бүкіндерді башқа актив кішілерді қарекет ете. Бүгін Қозанға Астана, Париж, веломарафона келіп жетті. Онда қотнашушылар 6000 шақырым юл, 6 ил, хәм 30 шәһәр аша узашақ. Сәфәріне олар Қозақстаннан башлай. Мынау Астана Париж веломарафонында қатнашушы 16 кіші бүтінлей қамнашар көрушілер үшін мұндай марафон 3-ші тапқыры ұйыштырыла. Бұйылғы трасы көпке қатлаулы дейлер. Старт 4-ші август күні Астанадан берілген еді. Қостанай, Тройск, Уфа шәһәрлерін өткеннен соң спортшылар Татарстан жерлігіне келіп жетті. Ақтаныш районында аларны зорлап қарша алалар. Татар жырлары яңғырағанда қонақтар хәтта биі үк бастады. Силы дает преодоление себя. Бізге бұл марафон бик көп күш бере, елден ел маршрутларының шоқырымлары орта бара, қойған мақсатларымызға ерешерге тырышабыз. Мұнысы енді Петреш, Қазақстаннан келген спортшыларыны нәнелерге қадар сәлемлей. Соңыра қонақлар Петреш біз сарайында фигуралы шоу бойынша көнікмәлер қарайлар, татарстанлыларының ұмышлары біленді қызықсыналар. Самый лучший пример. Әлігі кішілер бізге зор орнек көрсетті. Сау сәлемет кішілер юқағына зорланы башласа, бұл спортшылар көз алдынан келі. Мұнды шаралар бик мүхим. Шылай оқ, екі еліні де тағында бірлештіра, хәм дұслаштыра. Қазақстаннан келген Ират хәм қатын-қызлар Қазанға да көтеріңкі кәйіп білен кірі. Алар күн сайын 200 шақырым юл өте физик мүмкінлігі шиклі болған кішілер білен шыраша, проблемлар білен де ортақлаша. Бәқтияр Базарбеков көру сәләті 5%-қа ғана қалған, шоңа да қарамастан, мұндай мүхим шараларда ол дайыми қатнаша. Благодарны народу Татарстана за топой прием, за действительно большие, ну, такое вдохновение. Мы заряжаемся энергией от людей, которые нас встречают. Қатаулы маршрутның ұңышлы ұзу үшін барды қатнашушылар ел әйленесі тұрышы бәсірлене көнікмәлер ұздыра әр Парижға алар 8 сентябрда келіп жетерге тиеш. Ақтаныш Петреш районларынан Руслан Сундинов, Ринат Сафин, Ильдар Сафиулин, Алмаз Зияддинов, Яңа ғасыр каналы. Олар жәйгі каникулда ел етіп етмей, автоматтан ота қотлаулы дистанцияда үйгірі күн сойын бірнеше сағат ауыр физик күнігілер башқара. Бүгін Бейіктауының 40-шық бестесіндегі аэродром майданында кадетлар үшін зәңгер берет сынаулары өтті. Мақсатлары кубок медаль яулау түгіл, ә зәңгер берет иесі болу, яғни элиталық әскерде қызмет ету. Хәрби ярышының хәтті старты да ғадәти спорт шарасынан ойырлып тұра ол автоматтан ату һәм граната гүрілтісінен башланып кете. Мұн немеқетке елешмеген кішілер әддір сілкініп қоя. Салуат Низамиев ең еші зәңгәр беретлі боласы келе аның. Әзірлік яқшы, менім енді бұл бірінші тапқыр түгел. Ойрат Мөбәрәкжанов исә хәрбилер династиясынан ол узған ел зәңгәр беретқа ие була. Бұл ел ешлерге кеңеш беріп тұруға келген. Түзерге керек, самый главный. Өзіңді тұтырға керек.
ну, мәскәйін, не падат духом, дәйте мен, әйе. Ешлерге кеш беріп тұрға отаналар да келген, бұл бит балалардың физик әзірлігіне түгіл, ә тәрбие шарасы да. Өзінің тілегі болды, мұна ұқысын деп біз тілеклер тілейбіз енді, мұнда порядок бігейбет. Павел Клютнев мұнда дәрежелі қунақ, дистанчы ветеран әлі май ойындағына парашюттан секірген. Керек екен қазір де секірге әзір бірнеде де қорқу хисі жоқ. Кадетлар башта 8 километр марш-бросок үте узғанда дұшманға қаршы хүжімді ясарға үлгірелер. Мы находимся на Біз Қорқашық аэродромындағы еш парашютчы лагерінде хәрби жиындарда ешлеріні десант бұлысырлеріні үйретебіз. Бұл шара 5-ші ил реттен ұйыштырыла. Мұнан шыққан егітлер хәрби оқу йұртларында да оқи. Болашақ десантлар қыры жердегіне түгіл өздерінің физик күштерін созлықты да сынап қарай. Көргенімізше әлігі сулықта соның тереңдігі хәтта кішіден де орнырды білен бегірек. Ләкин ішіккене болмасын, болашақ хәрбилер сынатмай, өздерінің автоматларын юғарға көтеріп, Олға баруларын девам итәдер. Бейіктау районынан Илдар Сафиулин, Ишат Мухаммедов, Яңа ғасыр каналы. Тотар мұңа бизнес проект түгілі Тотар эстрадысында болған проблемаларына халиту ысылы. Тотар Астанын қолық артисті Салават Фатхыддинов бүгін журналистар бұдан ишрашуда шулай дей білдірді. 20 август күнні Камал театры сахнасында Тотар мұңа 2018 фестивалінің юбилей 10-ші гала концерты гүрлейшек. Дистейл ішінде конкурста Россия, Тотар Астан, Бошқырдыстан хан бошқа шит түбеклерден 5450 кіші қотнашқан фестивалінің мақсаты ешлеріні милли сәнғатке торту мұң түшіншесін қолыққа жеткіру гала концертта қозғ Қазақстанның Туран фолк түркімеді шақырулы артистларға профессионал әзірліклеріне хәм қотнашу географиясына қорап, түрлі номинацияларды бәйе берілешек. Тәлесен іштетсең де, ең шәп жүршілер Татарстан һәм Башқұртыстаннан. Шуңа күрі біз мүліше білі ұйладық та, бізден айырдық. Татарстан, Башқұртыстан, әті әдделі регион, һәм шой бірға дейісті де ол. Ол құрған үркесінден келген жүршінің аның киімін, жырын, Кроме тих безслізних зглядів, що кіннерене, жерларенда, що вона коре оларга аддільне. Є мішавляр, у них страшний акцент, а нам навіть там шаш да коре. Оларен аддільне, нічик терінде, херкше узуровінде, жінгушу патсен, паткаш мактан рабасен. І по возможності інде безінде, кубрек, шітке, хтібар біра безінде. Шығарылышымыздың қызықлы спорт еңаналықтары білен, Илдар Сөфімін давам ете, Илдар Хайырлы Кейш, Рахмет Сусян. Рахмет Сәнес, Хайырлы Кейш, Хырмай Әлтамашшылар, біздің Татарстан езушілері Европы күләміндегі ярыштан бірнеше медалі елі пайтылар. Бұлар қақында қысқан рекламадан саң, бізден айырылмағыз. Бұлғар радиосы тәғдім ете. 30 август. Пирамида концертлар залында Бұлғар радиосының бәйрәм концерті. Қатнашалар Айдар Галимов, Гүзел Уразова, Данир Сабиров, Илсия Бадреддинова, Венера Ганиева, Филис Фахиров, Ришат Тухватуллин һәм Татар эстрадасының популяр йылдызлары. Баштана 18 сәғәттә бәйрәм концертына рәхим итегіз. Болгар радиосы тәкъдим итә. 30 август. Пирамида. Болгар радиосының бәйрәм концерты. Татар эстрадасының популяр җырчылары бер сәхнәдә. Баштана 18 сәгатьтә. Обменяем ваш автомобиль с выгодой до 60 тысяч рублей. Азина Авто. Внимание! Объявляется открытый конкурс «Туристический сувенир 2018». Подробности на сайте toursouvenir16.ru. Мизерный расход, огромный багажник, увеличенный дорожный просвет. Все это в японском Datsun за 359 тысяч рублей. Марка Datsun. 4 пятерки, 3 семерки. У нас скретч-карта не выгодная, а дважды выгодная. Во-первых, скидка на следующую покупку. Во-вторых, шанс выиграть смартфон. А еще инверторная стиральная машина Hot Point всего за 19 999. Ждем вас в Эльдорадо! Ждешь скидок? Спеши в марку Nissan на Чайково. Там внедорожники Qashqai и X-Trail со скидкой до 300 тысяч рублей. Звони 4 пятерки 3 единицы. Хотите узнать что? Читайте новости в интернет-газете «Реальное время». Хотите знать почему? Читайте аналитику в интернет-газете «Реальное время». Хотите узнать подробности? Читайте эксклюзив в интернет-газете «Реальное время». Новости. Аналитика. Эксклюзив. Реальное время.рф. Для лиц старше 16 лет. Канавто Намусина объявляет финальную распродажу месяца. 90 автомобилей «Лада» с выгодой до 162 тысяч рублей. Либо в кредит под 0% годовых. Канавто. Мусина. 37 230 30 30.
Татарстан спортшысы Никита Шлейхер судағы спорт түрлер бойынша Европ чемпионы. Республика еті бір үзіне алтын һәм көмеш медаль яулады. Европ чемпионатында призорын яулаушыларының қойбірлерінде Қозанға қойтып та жетті. Қотлаулы ярыш, жетті күндәшілер, ерак юл һәм ниһайәт Қозан. Біздің егітлер жанатарларын шатландырып, ікісіне екі медаль яулады. Күшлі батыр спортшыларының бірсі Григорий Тарасевич Мәскеуден туп тұры ялға кеткен. Ә Егор Куимов эстафетта екінші нәтиже көрсеткен еді. Я плыл с Великобритания, с Джеймс Гайем. Мен чемпионат уақытында Бейік Британия спортшысы білен ездім. Ярышлар бейк қуатлаулы һәм қызықлы болды. Хәлден келгенше тұрыштым. Күндәш ұзып кеткеш бізге икінші орыншынына ярышасы қолды. Қысқа дистанцияда езу бойынша дүния чемпионаты келесі елінің июль айында Күне Кореяның Кванжу шәһерінде ұзашақ. Әлгі қола спортшыларға бейк яқшы таныш. 2015 жылдан да жейге универсиада ойынлары ұйыштырылған еді. Австриядан да медаль яулап қайталар. Онда бұл күндерде стендқа ату бойынша Европа көлеміндегі ярыштар тігәлленді. Призорларда Татарстан спортшысында болуы қуанышлы көрініш. Республиканың Соба районы қызы Зиля Батыршина Россия спортшылары білен бірлікті шығыш ясап, сойлап олу турнирында 375 мешенінің 327-сін отып түшірді. Бұл көрсеткіш Европа біріншілігінде рекордта еді. Ярым финалда олар ең жоғары нәтижеге ерісе, ә финалда Чехия өкілдері 42-40 есебі білен үстін шыға. Шулай деп Татарстан қызы Зиля Батыршина Европа біріншілігінде көміш медаль білен бөлекленді. Қозанда 10-ші тапқыр Зенит кубогына ұзышы пляждағы волейбол ярышлары түгелленді. Көркем ғадет бойынша әлгі ярышлар Россияның түрлі түбәклерінен 100-ден артық қатнашушыны жәліп етті. Бұл қойбір өзгерішілер де бар. Хатын қызлар һәм ирегетлер орасындағы финал ойынлары һәм ғала матч Горки паркында өтті. Нәк мұны қалеткіш ойынлар көп саны жанатарларыны жия дайынды. Ол шын мәңірісінде бәйрәмге тейін уақиға. Ярышта мауғышылар білен бір әттен отақлы волейбол йодызлары да көйсін аша. Бұл жеңгішілерге қоршы Никита Алексеев һәм Андрей Сумарчевский шығыр шасады. Кескен ярыш нәтижесінде Талмас Хасенов білен Ренат Дарбаев 2018 жылғы Зенит кубогына ұзышы пляждағы волейбол турнирында жеңуші болып танылдылар. Әліге мен ашынды яңалықылар едейік, тибар ғылшын рахмет, есен сау болығыз. Есеніңіздің құрматы телевизор қараушылар, эфир өз үшін хауа тұрышы білен дәуам еті. Республикамызда хауа шартлары турында толырақ қысқағына мәғілеметтен сын. Хауа тұрышы шығарылышының иғанешесі жиылмалы жиһаз жасаушы Даниил Мастер. Сіздің мөлшенер бойынша ясалған орзан бәйегі сифатлы ош бөлмесі тілейсіз ме? Даниил Мастер сіздің тілекеріңізді шынға ашырар. Бары тек август айында 20% ташлама білен. Даниил Мастер Қозан шәһәрі Вастани урамы 23-ші йорт. Телефон 2-167-166. Яндекс погода мәғлімәті бойынша күн якын шығышта олмашынушан бұлытлы хауа. Температура 24 градус. Сейшәмбі күнді температура түші орыны білен біраз еңгір яуашақ. Шулай оқ яшын болуы күтілі. Яшын вақытында күшлі жел бәғдайды синоптиклар. Түн якын шығышта 24 градус жылы. Татарстанның түн яғы әгірже мен зелә мен Делеевскеда күн сүрілі, еон түшін иқтималы оз. Жершәмбі күні біраз жылыта, түнгі температура 17 градусқа қадар көтерілі. Әсешәмбі түнде күн батыш, орша, көкмара, болташта біраз еңгір яуашап, жел күн батыштан орташа тезілікті есе. Күнде күн батыш, Бұлғар, Буа, Шүпірелді, Оз бұлытлы хауа, температура 24 градус. Ә Татарстанның зәк районлары Шиістай, Нұрлат, Ақсубайда орыны білен еңгір яуашап. Холық сынамышларына шансақ, август ортасында ешінләп еңгір яуса күз сұн келердейлер. Хар яңа күнгі қызырланып қалырға ұнытмайық. Шылай ұқсызың иқтибарыңызға тоғын бір файдалы мәғілімет. Абитуриентлар иқтибарына Россия Ислам институты, теология, лингвистика, иқтисад һәм журналистика юнәлішлері бойынша яңа оқу йылына қабыл етені дәуам ете. Документлар 14 августа қадар қабыл етіле. Білішмелер үшін Қозандағы телефон 251-01-55. Российский Исламский институт продолжает набор по следующим направлениям подготовки: теология, лингвистика, экономика, журналистика. Приглашаем на работу поваров, автоматизированные процессы, соцпакет, льготное питание сотрудникам и их детям-школьникам. Возможность повысить квалификацию и получить востребованную профессию. Хауа тұрышы шығарылышының иғанешесі Қозан шәһәрі Озық түлік һәм социаль туқлану департаменті. Дұрыс һәм сифатлы туқлану болаларының да ұлыларының да сәлеметлігі негізі. Ошадың һәм қанағат қолдың. Башқалабыз Қозанда күн бұлытты болашақ. Температура 24 градусқа қадар. Күн батыштан орташа тезілікте жел. Атмосфера басымы түркіміш бағанасының 751 миллиметрін тәшкіл етеді. Хауаның шағыштырма шыдамлылығы 49%. Жердің магнит қаратыныш. Бүгінгі хауа тұрышы тұрына мен ашылар, сіздің білен мен Лейсен Шарифуллин едім. Есен емін болыңыз.